Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Армысыздар, шәкірттер жүрегіне ұлттық рух пен иман дәнегіне кіріп, білімнің нәрімен сусындатқан ұлағатты ұстаздар. Балашақтан болашаққа жол тартқан жас білімгерлер. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға демекші. Ардақты шәкірттер, білім жолында жүрген студенттер, магистранттар мен докторанттар атынан сіздердің ғылым жолына баға жетпес қосқан үлестеріңіз үшін алғысымды білдіргім келеді. Ұлағатты ұстаздарымызды күн нұрына баласақ, ал бүгінгі ізбасарлар сол күн нұрына нәр алып, білім нәрімен сусындап жатқан бүгінгі өскелең ұрпақ, яғни біздер. Осындай өнегелі ортада білім алып тәрбиеленген жастар еліміздің мақтанышы боларына кәміл сенеміз. Мен Ибрайым Санат Нұрқасымұлы, технология және биоресурстар факультетінің 2-ші курс магистранты. Осынау 85 жылдық тарихы бар. Қазағымыздың қасиетті қара шаңырағы атанған Қазақ ұлттық аграрлық университетінің қабырғасында білім алып келе жатқан шәкірттердің бірімін. Қазақстан аграрлық мемлекет. Қазақ елінің даму жаңғылы тікелей бізге байланысты бауырларым. Білім көкжиегін кеңейтіп, таптырмас маман, абай айтатын толық адам болуды көздеген қарагөз қарындастарым мен қазақтың қыраны, ұланы болуды мақсат тұтқан қадірлі інілерім. Сіздер аграрлық білімнің қара шаңырағы болған Қазақ ұлттық аграрлық университетінің қабырғасында білім алып жатсыздар. Бағалай білгенге бұл екінің біріне бұйыра бермейтін бақ. Сол қонған бақтың берекесін қашырмай, уыста ұстау үлкен міндет ауырсын. Сол сыннан сүрінбей өтіп, ел мен жердің мақтан тұтар мерейлі маман болуларыңызды тілеймін. Қазақ ұлттық аграрлық университеті республикадағы аграрлық білімнің қуатты қайнар көзі. Қазақ ұлттық аграрлық университеті үміттердің жанып, армандардың шындыққа орналатын ордасы. Қазақ ұлттық аграрлық университеті мол мүмкіндіктер мекені. Мүмкіндік демекші, мұндағы қаншама зертханалар мен клиникаларды, оның ішінде заманауи қондырғылармен жабдықталған қазақ-жапон зертханасы, білікті ұстаздар мен оңтайлы жағдайларды айтпағанда университет халықаралық білім беру және ғылыми зерттеу бағдарламаларымен, жобаларымен оқытушы кадрларды алмасуды және студенттердің академиялық мобильдігін жетілдіруге шетелдің жетекші университеттерімен, ғылыми зерттеу институттарымен табысты қарым-қатынас орнатқан. Атап айтсақ, біздің білімгерлеріміз АқШ, Германия, Жапония, Ұлыбритания, Франция, Испания, Қытай Халық Республикасы, Нидерланды, Израиль, Корея, Канада, Польша, Ресей сынды мемлекеттерде білімін жетілдіріп, тәжірибе алмасып келеді. Мен де университет берген осындай мүмкіндіктерді пайдалана отырып, Ресей, Испания, Словакия сынды мемлекеттерде білім алып қайттым. Құрметті ізденуші жас буын, мен де өздеріңіз сияқты қарапайым отбасынан шыққан ауылдың түлегімін. Айтайын дегенім, сіздерді дәл осындай тамаша мүмкіндіктерге еркін қол жеткізе аласыздар. Ол үшін де абай айтатын ынталы жүрек, ыстық қайрат пен нұрлы ақыл болған болса болғаны. Қазақ айтады, бітер істің басына жақсы келер қасына деп, оқу ордамыздағы елікті шаралардың шырақшысындай болған басшымыз, университет ректоры Тілектес Исабаев ағамызға үлкен алғыс айтамыз. Қазіргі таңда жас білімпаздардың өз білімін жоғары деңгейде жетілдіру мен өзін өзі дамытуға ерекше назар аударып отырған елбасымыздың зор еңбегі нәтижесі деп білеміз. Сондықтан да, құрметті ағайын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, көк туымыз желбірей берсін ағайын.